мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2020 жылғы жолдауында аңсаған сәби бағдарламасын жариялап, экстракорпоралдық ұрықтандыруға квота санын 7 есеге көбейтіп, 7000-ға жеткізуді тапсырған. Бүгінде еліміздің 9 өңірінде 19 медициналық ұйым экстракорпоралдық ұрықтандыру қызметін ұсынады. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде аңсаған сәби бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламада ЕКО арқылы дүниеге келген елубайлар туралы айтатын боламыз. Тумайтын әйел болмайды, барлығы туады, жасата бер деп, шаман келгенге дейін жасатшы ләзәт деп сөйтетін. 12 жыл енді Алла сізді сынады, күш жігеріңізді, қашанға дейін осы гүл ләзәт, шыдай декен көрейінші дедім екен. Мүмкін. Сіз де қайтпадыңыз. Кейде бір өз етеді. Ой, біз неге бір палуан келеді, ой, мұрагерім келеді, мұрагерім деп сөйтіп айтып қоятын тұғын. Бүгін бізде қонақта Гүл Ләззат ханым келіп отыр. Өзінің тәп-тәтті ұлымен. Гүл Ләззат осы ұлын өмірге, елуге таяп қалған шағында дүниеге әкелді. Енді осының жалпы қалай бұл бала дүниеге келді, Гүл Ләззат қандай қиыншылықтардан өтті, қандай мамандарға барып бастады, жалпы осы кісінің қысқаша өмірбаянын өз аузынан естік. Гүл Ләззат екі баланың анасы. Алғашқы перзентін дүниеге келгеннен кейін 15 жыл бойы сәби сүй алмай, сан мәрте жасанды ұрықтандыру әдісіне жүгінген. Тек 47 жасында жасаған эко сәтті өтіп, екінші перзентін қолына алады. Ал, Ләззат, қош келдіңіз. Сәлематсыз ба, Ләззат ханым. Неше жыл күттіңіз, ұлыңыз наты кім? Аңсаған. Аңсаған. Бүгінгі бағдарламаға аты сәйкес келіп тұр енді. Иә. Өзіміз енді бұл ұлды өзіміз аңсап жүріп, папасы, әкесі бір 50 жасқа келгенде, мен өзім 47 жасымға келгенде, осы ұлды Алланың қалауыменен дүниеге келген ұл аты аңсаған деп қойдық өзіміз аңсап жүргеннен кейін. Өте керемет ат. Гүл Ләззат, сіз осы аңсағанға қол жеткізу үшін неше жыл жүрдіңіз? Қанша эко жасаттыңыз? Қандай қиыншылықтардан өттіңіз? Есіңізге бір енді толқып, есіңізге түсіріп жіберіңізші енді. Әрине. Бұндай жетістікке жету енді оңай емес, ауыр болды. Менің енді қазір 15-те қызым бар. Одан кейін 15 жыл араға салып, осы экода мен 7 ма, 8 ба сондай не жасадым, эко жасаттым. Содан бірде болмай қалды, жаңағы бірде болып ортасында келіп, тағы не болып қалып жаңағы. Сонда енді сәтсіздіктер болды, бірақ ең соңғы осы болды енді, осы бір 8-сінде шаршадым деп, сонда бір өзі энергиям таусылып, сонда бір жүйкем, сонда бір жүйкем тозып дегендей, сонда бір не болды енді. Сәттер болды сонда. Сәттер болды. Қиналдым, жолдасым екеуміздің де арамызда енді қыз бар, бірақ енді сонда да ұлдың аты ұл. Біз енді бірақ оны ұл деп, ұл қыз деп бөлмейміз. Сол кезде енді өзіңізге барғанымызда білесіз ба? Есіңізде ма? Ләззат Кенжебаевна маған суррогатный мать, соны мен таңдап келдім дегенімде, қоя тұрыңыз, сізде әлі шанс бар жасыңызға, әлде де көрсеңізші, енді Алла Тағала сізді осыншама енді сынаққа алмайтын шығар, енді бір беретін шығар деп, сондай бір бір ауыз сөзіңіз менің үмітімді жандандырды. Сонда бір, маған бір, бұлайша айтқанда, бір көкірегімді, сонда бір қаяу басқан нелерін барлығын оятып жердің сезімді. Иә, бар есімді. Соңғы үмітпен келген, ең соңғы осы, ең соңғы экон болсын енді дегенде, жасаттым, содан Аллаға шүкір, даже сіз айтып едіңіз ғой, неде, ХГЧ-ны тапсырып, результатын біліңіз дегенде, мен көрмеймін,
сіздер маған айта салыңыздаршы деп медсестраға айтып кеткен едім. Сіз өзіңіз сүйінші сұрадыңыз, сіз сүйінші сұрағанда мен енді ол жерде тығылып қалдым, былайша айтқанда өзім магазин аралап жүрген, жай енді көңілімді аулап, сондай бір магазин аралап жүргенде сіз менен сүйінші сұрадыңыз, Гүлназат, сізде ХГЧ жоғары дегенде, сонда мен өзім толқып, не айтарымды да білмей, тығылып телефонда үндемей қалғанымда, сіз неге ондай эмоция білдірмейсіз дедіңіз ғой? Сол кезде не айтарымды білмедім, не қуанарымды, не жыларымды, не күлерімді білмей, сол кезде өзім бір тығылып қалдым. Жолдасым айтпадым. Екені бірнеше сәтсіздік одан кейін қорқтыңыз да айтуға. Айтуға да қорқтым ба, или оған бір өзім әлі сенбей тұрғаннан кейін үйге барып, шай пайымызды ішіп, содан кейін отырып, бір айтатын сөзім бар саған деп. Сол кезде айттым менді, осындасында врач бізден сүйінші сұрады, мен көтеріппін деп сөйткен едім, бізде сәби болады деп. Сол кезде шын ба деп ол да қуанып, шынымен ба деп жаңағыдай. Ол кісі елуге кеп қалды. Ол кісі елуде, содан кейін деп жаңағы үйде сіңілерім бар еді. Сразу олар айтты, ойбай, елубай келеді, елубай келеді деп сөйтті, ойбай деп сөйттік жаңа. Содан енді өзіңізге бардым, содан кен сіз өзіңізге түсіріп, не қылып атқанда, сіздің жаңағы білмеймін деп, бірақ меніңше бір ұл сияқты деп маған сондай бір айтқансыз. Есіңізде ма, есіңізде жоқ, мен сіздің пациенттеріңіз көп қой енді. Сол кезде, ой, маған кім болса, ой, болсын, әйтеуір аман болсын, 12 мүшесі сау, дені сау, сондай бір бала келсе, маған болды, мен ұл қыз деп, одан не қылмаймын деп сөйтсем, Алла Тағала өзі біледі екен, ол кімге не керек екен. Кімге не керек, қашан деру керек. Қашан, иә, соны. Біз асыққа мен айтады ғой, Құдай Алла асықпайды деп, өз уақытында келгенде реттеп, реттеп бітіп алып келеді екен деп. Жасанды ұрықтандыру әдісі сәтті өтіп, әйелдің жүктілікке қол жеткізуі адамның репродуктивті жасына тікелей байланысты болады. 35 жасқа дейінгі әйелдің 40%, 45 жасқа дейін 20-30%, ал 50-ді алқымдаған әйелдің 5-12% ғана мүмкіндігі бар. Эко тарихына үңілер болсақ, 2019 жылы үндістандық әйел 73 жасында егізін дүниеге әкеліп, қарт ана атанған екен. Сол кезде ұл деп сіз айтқансыз, мен бірақ оны, мен Алладан ұл қыз деп тілемедім, маған айтыр сәби деп тіледім, болды. Содан кейін барып жаңағы гендер пати туралы біздің достарымыз сондай жасайықшы деп жолдасын, ойбай, елуге келгенде қоят болады деп, ол қашып достарымыздан, онда жасайтын болса, онда мен қашып кетем бір жақ. Сонымен енді жасырын түрде сюрприз болсын деп жасадық гендер патиімізді. Өзімде білмейм, қызым ауылда жасады, но мен жолдасымның туған өлкесінде бір отырысымыз болды, сол жерде достарымыз гендер патиді жасады, енді заманына қарай жасайық деді. Содан енді қызымыз екемізге телефонмен, прямой эфирмен шарды жарды, сол кезде ұл деп көкшар, мен өзімде білмем, екеміз, қызымыз екеміз жылап, бабамыз ана жақта толқып, ауылда жаңағы өзінің туған өлкесінде достарыменен. Енді шында да сіз неше жасыңызда бастадыңыз осы еконы? Мен 35-36 жасымнан бастадым, 35 жасымнан. И 47 жасыңызда бастадыңыз? 47 жасқа дейін жасадым. Арасында демал. Сонда неше жыл жүрдіңіз? 35-47, 12 жыл. Аха, сондай. 12 жыл енді Алла сізді сынады, күш жігеріңізді, қашанға дейін осы Гүлназат шыдайды екен, көрейінші дедім екен. Мүмкін. Сізде қайтпадыңыз, үміт бәрбірде алға жетеледі ғой сізді. Иә. Сәтсіз болған сайын сізді алға жетеледі деп ойлаймын. 12 жыл иконың соңында жүру, 7-8 сәтсіздік, жас болса келіп қалды. Мен ақшасын, оның құнын айтпағанда қаншама миллион кетті ғой енді, шынын айту керек, иә. Қалай сізді
қолдады жолдасыңыз, осы жолдасыңыздың арқасы ғой осының бәрі. Мен солай ойлаймын. Иә, ол енді шыны керек менің жолдасым. Жолдасымыз екеуміздің арамызда бір бала деп ондай біздің арамызда ұрыс керіс болған емес. Енді одан кейін ол неге бізде бала жоқ, неге бізде жаңағыдай Неге тоқтап қалды, осы екі жасатып жүргенімде де неге ол болмай қалады деген сияқты ол маған ешқандай ондай қабақ шытпады. Ешқандай да ондай несі болған жоқ. Енді бұл жол болмай қалсын. Мен наоборот, мен жылап, өзім еконың ішінде жылап шығам. Сонан кейін, не бопты енді болмай қалсын, енді келесі жолы көресің деп. Енді онда тұрған не бар енді? Енді қоя берші енді деп сөйтіп не қылатын тұғын. Содан енді келесі жолы болатын шығар деген сөзінің өзі маған енді үлкен бір күш-қуат береді жаңағы. Келесі жол, бұл жол болмай қалса, сен келесі жол болады, енді қоя бір, деп не қылады. Ал енді әрине жаңағыдай сәтсіздіктер болған кезде, кәдімгідей андай түңіліп те кеткен күндерімде болады, бірақ кішкене бірер күннен кейін сабырға келіп, қайтадан жаңа өзімді күшімді жинап, сіңілім бар менің, осы сіңілімде осы екомен егіз туған. Сол сіңілімде жасата берші деп сөйтіп не қылатын. Болып кетеді, қолдап. Болу керек, мүмкін емес. Не дейді жаңағы, әйел адам болғаннан кейін оның барлығы екі қабат болады, әйел тумайтын, әйел болмайды, барлығы туады, жасата бер деп, шаман келгенге дейін жасатшы ләзат деп сөйтетін. Шаман келмеген кезде ұжы қоя сал деп сөйтетін тұр. Сөйт, соңғы ұжы менің енді бұлайша енді ақшам емес, бұл жерді менің ұжы энергиям таусылды соңғысында. Бұл енді тоқтаттым дегенде. Аңсаған деген сәбе. Алла тағалам берді осы аңсаған деген ұлды. Бізге ұл керек екенін біліп. Аңсап жеттім деңіз. Главным препятствием к естественному зачатию после 40 лет служит резкое сокращение овариального резерва. После 40 лет этот запас стремительно сокращается. Если у 30-летней женщины в год происходит примерно 8 циклов, в течение которых она может забеременеть, то после 40 таких циклов становится всего 2-3. Возможность забеременеть естественным путем в 35-37 лет составляет 30%, до 41 года – 10-20%, а с 40 до 45 лет – всего 5%. Көнінде апай қалай қарайды? Мен оны сұрап тұрғаным, бір бізге көбіне жаңағы сіз сияқты келіншектерде келеді ғой, бір баладан кейін көтермей қалған, одан кейін келіп, балам жалғыз қалып бара жатыр, жанына бір бала керек деп осындай жаста кеп жасатып жатады ғой. Содан бір күні жұмыста отырсам, сол 50 жасында босанған, қазір 52-де, сол кісі келіп маған: Ләззат Кенжебаевна, енді жасы келгенде босанған өте қиын екен, бала тынымсыз, мен шаршадым біраз деп, енді бұрынғыдай бала деп аңсап келген адам ғой, енді біраз несі нет қапты, сағы түсіп қалған ба, енді ауыр екен, 50 жаста босанған деп. Мен әрине ауыр болады деймін, сіз 30 жастағы, 25 жастағы босанғандығымен салыстырмаңыз. Ол кезде сіз жас болдыңыз, қазір 40-тан асқанның өзінде босанғанда ол өте ауыр, қиын деп мен енді айтып жатырмын ғой. Содан кейін ана кісі, мен айтамын, енді апай бар ғой, оны апай қалай сізге көмектесе ма деп, енді қыз үлкен, 20 жаста. Сонда айтады, жоқ, енді ол қызымның өз өмірі өзінде екен, студент, ол енді маған былай көмектескенімен қатты былай көмек көрсетіп, енді осы баланы бағысуға, қағысуға қатты көмегі тиіп жатқан жоқ, мен жалғыз өзім бір шашаңқырап қалдым деп маған сөйтіп енді айтып жатыр да. Мен айтамын, енді сіз келгенде маған айтып едіңіз, осы қызым жалғыз қалып қалатын болды, осы қызыма деп босанып едіңіз осы баланы, ал енді қызыңыз бұл баланы мен үшін босанбаңдар, менің өз өмірім өзімде, ертең тұрмыс құрамын, мен семьям болады деп айтып жатыр енді сізге. Енді қалай болды бұл деп жатырмын ғой, енді сіздің қызыңыз қалай қабылдады кішкентай бауырын? Менің қызым енді, мен екі қабат болғанымда ол бірінші енді сол қызым қатты тіледі Құдайдан. Менің жаңа қайнағым менен абысыным екеуі Мекке Мәдинаға, жаңа неге, Умраға барған кезде
мен оны білмейм, да, сол қызым соларға хат жазып жіберді. Мына хатты сол жаққа апарыңызшы деп. Сөйтіп жаңағы ана енді абысының апасы ғой, енді жарайды апарып берейін деп. Сол кезде жаңағы мен айттым, енді не жазыпты деп енді былай не қылдым, сөйтсем біздің сәби, бізде сәби болсыншы, біздің мамамыз менің анашым сәбилі болсын деп, сонда осы негізінде Құдайдан ұл сәби тілепті деді. Деп жазыпты деді. А, дедім. Жарайды деп мен сөйттім. Сонда жаңағы қызым әрдайым Құдайдан сонда тілеп жүретін. Тура біздің жасымызда, мысалы, қазір бәрі немере бағып отыр. Иә. Біз мынаны поликлиникаға алып барғанымызда, немереңіз ба деп сұрайды барлығы. Алғаш кезде, жоқ, өзімізге деп неғылатынбыз, кейінен өзі... Оған үйрендік, я немереміз деп отыра беретін болдық. Әр кімге қайдан түсіндіру береміз. Түсіндіріп айта береміз. Жалпы сіздің денсаулығыңыздан ешқандай кінәрат болған жоқ. Сізді екоға сол үшін де алдық, жасыңыз келіп қалса да енді. Жалпы жасы келген келіншектер алдымен бізде, 45-тен асқан келіншектер алдымен бізде терапевттің қарауынан өтеді, барлық өкпе, бүйрек, жүрек бәрін тексеріп барып, терапевт рұқсат берсе, әрғарай экоға алып, әрғарай осындай жұмыстар атқарамыз. Сіз үшін әрине қуаныштымын, Гүлназат. Осылай 12 жыл эконың артында жүріп, түбінде аңсаған сәби бағдарламасына, аңсаған деген сәбиіңізді көтеріп келіп отырсыз. Бұл енді үлкен қуаныш, үлкен сіздер үшін бақыт қой, аңсап жеткен ұлдарыңыз. Иә, ананың, адамның бір бақыты бала дейді ғой. Маған даже қасындағылар, жолдастарымыз, өзімнің туған туысқандарым не деген жүйкен мықты деп не қылады да, енді оны ешкімге білдірте бермейміз ғой енді. Соны жаңағы қанша рет жасатып жатсың, қанша рет сенікі стресс, қанша қоя салшы болды өмірі не қыласың деп, сонда да қош шамам келіп тұрғанша жасайын деп. Жасайын, сіңілімнің айтқан сөзінде. Шамам келмегенде онда бір қоя саламын, тоқтаймын деп. Енді кішкене жасым келген кезде балаға қарау сәл-сәлі не болды, қиындау болды, бірақ қазір енді көмек шаламын, содан жеңіл, жұмысқа да шығамын. Жұмысқа да шығып кеттім, өмірім қазір өте Аллаға шүкір жақсы. Күйеуіме де рахмет. Осының барлығы сол кісінің қолдауымен, сол кісінің арқасы деп ойлаймын мен. Әрине, сол кісінің пейілі, сол кісі енді мост Құдайдан сұраған шығар, кейде бір өз етеді. Ой, бізденге бір палуан келеді, ой, мұрагерім келеді, мұрагерім деп сөйтіп айтып қоятын тұғын. Сонда енді тілеу шығар деп қоямын енді. Енді Ләззат Кенжебаевна, бірінші Алла, екінші сіз, сіздің маған бір ауыз сөзіңіздің өзі маған бір үлкен үміт сыйлады деп айттым ғой жаңа. Мен сізге шексіз ризамын, шын жүрегіммен. Менің сізге енді кішкене бір гүл шоқтарын алып келген едік сыйлығымыз. Соны қабылаңыз, сізге беруге рұқсат болса беріп қояйыншы деген бір нем бар. Менің бойымызды деп өгілдіңіз. Осы гүлдей жайнап, әдемі күйіңізше, біз сияқты әйелдерге өмірін гүлдей қылып жайнатып жүре береміз. Аумин, айтқаныңыз келсін. Иә, сізге рахмет. Айтқаныңыз келсін. Қолыңызға дерт бермесін, сіздің енді бәрі Алланың қолында бісмілә деп салған эмбриондарыңыз. Мінекей. Иә, өте жақсы. Бір ауыз сөзімді жерге қалдырмай келіп жатқаныңызға сізге көп рахмет. Кішкентай бөпеңізбен, аңсағанмен. Енді сіздерге мен тілейтінім тек қана денсаулық, амандық. Енді осы жолдасыңыз екеуіңіз осы аңсағанның үйлену тойын көріп осы баладан бір немере сүйіңіз. Әмин, әмин айтқаныңызға. Сол кезде бізде қартайып, мүмкін тойға да барып қалармыз. Өткенде ғана бесік тойын жасап келдік Тараз қаласында. Құдай қаласа енді ары қарай тағы да енді жалғастырамыз деген үмітіміз бар. Алла беріп жатса, денсаулық бар кезде. Бәрінен де денсаулық пен күш қуат сіздерге. Осы екі қызыңыз бен ұлыңыздың
рахатын көріңіздер, жолдасыңыз аман болсын жаныңыздағы. Ал, құрметті көрермендер, осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгінгі кейіпкеріміз бала аңсап жүрген жандарға ештеңе кедергі бола алмайтын айқын дәлелі. Сау саламатта болыңыздар, келесі кездескенше.